Ассаламу алейкум, достор. Мен сіздерге бүгін мына белсебеттің кәдімгі белсебеттің рамысынан жасалған грушный пласкарезді көрсеткім келіп отыр. Бұл пласкарезді мына Ерсұлтан бауырыма осыдан бір 3-4 күн бұрын айтқан болатын. YouTube-тан көріп осыны жасады. Ссылкасын жібердім орыс ағайындардың істеп жатқандығын. Сол YouTube-тан көріп мынандай тас кесетін болгарканың дискісінен осындай варит етіп, біріктіріп, кесіп, ондай жүзін шығарып, пышақ сияқты қылып, осындай құлақша орнатып, мына қиярдың арасын жүретін қылып, арасындағы арамшөпті кесіп, түбінен кесіп кетеді, әрі қопсып кетеді. Осындай бір пласкарез істеп беріп, кеше Ерсұлтан бауырын тастап кетті. Қазір мүмкіндігінше енді бір қолыммен түсіру ыңғайсыздау болады, бірақ кішкене жүріп көрсетейін сіздерге. Жалпы кетпеннен шауып жүргенше шөпті осындай пласкарез жасап алып жүре салған дұрыс сияқты. Жеңілдеу, әрі топырағыңыз қопсып тұрады қиярдың арасын, немесе бір еккен егіндердің арасын. Қазір мүмкіндігінше кішкене жүріп түсіріп көремін, ыңғайсыздау болады, бірақ тырысып көрейін енді. Мінекей осылай жердің астына кіріп кетеді пышағы, өйстіп итеріп кете бересіз. Әрі топырағы қопсып, әрі арам жүткіп кесіп кете береді астына. Мінекей жердің астына кіріп кетті.